Тәуелсіздік күні қарсаңында Батыс Қазақстан облысының 5 ауылы газбен қамтылды. Қазталов ауданындағы Талдапан, Сарықұдық, Қайшақұдық, Қособа, Серік ауылының тұрғындары от жағып күл шығарудан құтылды. Осылайша жайық жұртшылығының 96% көгілдір отынға қол жеткізді. Бұл республикалық орта көрсеткіштен екі есе жоғары. Шалғай елді мекендерге газ жетуі тұрғындардың жайлы тұрмыс іздеп қалаға жаппай қоныс аударуын азайтпақ, әрі кәсіпкерлікті дамытуға да септігі тигізері сөзсіз. Бұрын жаңағы қаладағы туған туыстарымызға солардың өміріне қызығатын едік шынын айтқанда. Себебі оларда жаңағы су бар, газ бар, көп жеңілдіктер болатын. Енді солындай жағдайға жетіп келе жатырық біртіндеп. Ауылымыз жақсарып келе жатыр, гүлденіп келе жатыр. Халықтың қуанышында шегі жоқ. Биыл облыста 16 елді мекенге газ тарту жұмыстары жүрді. Бұл мақсатқа бюджеттен 1,1 миллиард теңге бөлінді. 9 ауылға көгілдір отын жыл соңына дейін берілсе, Теректі ауданына қарасты қалған 7 ауылға газ құбырының құрылысы кестеге сай келесі жылы аяқталады. Таяу жылдары өңір халқы толықтай көгілдір отынның қызығын көретін болады.